мемлекет басшысы ішкі істер министрлігінің алқа отырысын өткізген болатын іс шара барысында аумақтық полиция департаменттерінің басшыларына құқықтық тәртіп сақшысының жұмысын жақсарту бойынша бір қатар міндеттер қойылды президенттің тапсырмалары қалай орындалатыны жөнде тілшіміз тарқатады отырысқа президент әкімшілігі мен қатар мемлекеттік органдардың басшылығы өңір әкімдері мен ішкі істер министрлігінің алқа мүшелері орталық аппараттың басшылық құрамы және аумақтық полиция департаменттерінің басшылары қатысты қасым жомарт полицияның елдегі тәртіпті қамтамасыз етуде маңызды рөл атқаратынын бітті өтті отбасылық тұрмыстық зорлық зомбылықтың алдын алуға назар қажет оған сәйкес қылмыстық кодекске болады министерство внутренних дел ішкі істер министрлігі қызметкерлерді жаңа жұмыс форматына көшуге алдын ала дайындау керек осы тұста құқық қолдану практикасында бұрын болған барлық мәселелерді ескерген жөн сонымен қатар кәмелетке толмағандардың құқықтарын қорғау жүйесі жаңартуды қажет етеді үкіметке аталған жұмысқа жан жақты қарап оған азаматтық қоғам институттары мен сарапшыларды тарту міндеттеледі президент полиция қызметкері халыққа үлгі болуы керек дейді сондай ақ мемлекет басшысы интернет алаяқтыққа қарсы күресті күшейту қажеттігін атап өтті біз президенттің тапсырмасын орындау аясында қаламыздың полицейлері қандай жұмыстар жүргізіп жатқанын білуді шештік министерство внутренних дел разработано ішкі істер министрлігі кибер қылмыстарға қарсы күрес жөніндегі бағдарламаны әзірледі және бекіткен болатын ол іске асыру үшін арнайы орындарға бағытталды іс шара аясында алдын алу шаралары жоспарланған сондай ақ өткен жылы облыс орталығының аумағында киберпол пилоттық жобасы құрылған атап өткім келеді бұл орган интернеттегі алаяқтықты тергеу және мен айналысады өткен жылы семей қаласының 800 жүзге жоқ тұрғыны интернет алаяқтықтың құрбаны болды олар алаяқтарға 128 миллион теңгеден астам ақша беріп алданып қалған қылмыстың бұл түрін ашу қиынға соғады себебі оларды біздің мемлекет төңірегінен тыс адамдар жасайды сондықтан интернет алаяқтықтың алдын алуға ерекше назар аударылып отыр сондай отбасылық тұрмыстық зорлық зомбылыққа қарсы іс қимыл бойынша да жұмыстар жүргізілуде семейно бытовые отношения это один из отбасылық тұрмыстық қатнастар бұл полиция жұмысының басым бағыттарының бірі біз өткен жылдан бастап өтініш берушіден тұрмыстық құқық бұзушылықтарды тіркеуді анықтау сипатына көштік отбасылық дебаширілерге қатысты жазалар күшейтілді қазіргі уақытта министрлік отбасылық тұрмыстық қатынастардың алдын алу және тергеумен айналысатын мамандандырылған бөлімше құру мәселесін пысықтауда президенттің алға қойған міндеттерін іске асыру үшін кәсіби кадр резерві қажет осыған байланысты қазақстан республикасының ішкі істер министрлігі орта буынның басшы құрамын кезектен тыс аттестаттауға дайындауда басты мақсат шеке құрамды жұмысқа қабілетсіз және қызметіне адал емес басшылардан тазарту жұлдызай маратқызы Ботта Көздендібаева, ертіс көшерхан семей телеарнасы